Ассаламу алейкум. Құрметті қазақ арнасы көрермендері, қалдарыңыз қалай? Рамазан айы баршамыздан қабыл болсын. Аллах тағала ұстап жатқан оразаларымызды қабыл етсін. Есік алдымызды осылай езіп, быт-шытын шығарып кетті. Негізі езілмей ма деп ойладық, мына асфальт. Бірақ өкінішке орай езілді. Жарайды, шеңітпейді. Бұл бірінші жаңалық. Негіз бұл екінші жаңалық. Бірінші жаңалық көктем келіп қар еріп жатыр. Ағайындар, есік алды осындай езіліп жатыр. Көрермендер, біздің бордағы бұқаларымыз қалай болып жатыр дейсіздер? Біздің бордағы бұқаларымыз жақсы, міне семіріп жатыр. Міне көк бұқа, міне қызыл бұқамыз, міне мына патсос. Күйлері жақсы болып қалған. Көріп тұрсаңыздар, байқасаңыздар, күйлері жақсы болып семіріп қалған. Мына гаустейндар жақсы, жаман емес, семіріп жатыр. Оңалып жақсы болып келе жатыр. Міне бір атеш қойып қойдық атқорымға, семіріп жатыр бұқалармен қатар. Міне гаустейн бұқалар жақсы семіріп қалды. Комментарияға жаза кетіңіздер, күйлері қалай болғанын. Жақсы, енді жақсы семіріп жатыр. Мына қызыл бұқамызда жақсы оңалмай жүрген, қазір оңалып жақсы болып келе жатыр. Осы құрметті көрермендер, қоран есігін ашық қойдық. Жақсы ауа алмасып, бұқалардың жақсы семіруі жақсы болып жатыр. Қазір арт жағынан бір түсіріп жіберейін. Миша, бай тұр. Мені құрметті көрермендер, мені көк бұқаның жағдайын айта кетсеңіздер, қалай семіріп қапты. міне арт жақтарынан жағдайлар осындай семіріп қапты. Енді құрметті көрермендер, жегендері арпа, ішкендері су, жегендері шөп, бұлар семірмегенде кім семіреді? Енді комментарияға жаза кетіңіздер, қалай семіргендерін деп айтып жатқан кезде бұқалар сатылып кетті деп айтсам қалай болады? Анау кино бар ғой, қай кино еді? Бизнес по-казахски. Анаған айтады ғой, ей, сен водительді көрмей тұрсың ба деп, сен ішіп алғансың ба деп. Жоқ, мен ішкен жоқпын, көріп тұрмын водительді. Ассалаумалейкум ақсақал демекші. Біздің бұқаларымыз сатылып кетті, ағайындар. Орындары бос қалды. Иә, өтірік емес. Олар кетті. Ешқандай бұқа жоқ, ешқандай гаустейн де жоқ. Бірақ атешіміз бар. Атеш семіріп жатыр. Айдары бәрі мықты. Жақсы. Құрметті көрермендер, бұдан бөлек сіздерге айта кететінім, мына шеттегі тұрған қызыл бұқаны білесіздер ғой. Міне астау бычыт болып жатыр, мына жер бычыт болып жатыр. Құрметті көрермендер, бас аман болсын. Мал деген келет кетет, дүние дегенде келет кетет. Бұл бұқамыз Алла қалады ма, енді менің қателігім деп өзім есептеймін. Бірақ адам қателескенмен тағдырда сөйтіп жазылып тұрады. Бұқамызды арам өлтірдік, арам өлтіріп алдық. Неге десеңіздер, мен енді бұқаны биыл екінші жыл бордақы бастадым, бірақ мен бұқаның бордақылау қыр-сырын бәрін білмеймін деп айта алмаймын. Көп тәжірибе бар, көп не бар, бірақ өкінішке орай ана бұқаны неоцидолмен жуындырып, ана неоцидолдың екінші түрі бар ғой, индейский, атын ұмытып қалдым. В общем, жуындырдым, қышынып тұрды. Бір жағынан бір қазақта бір қателескенім, біз қазақ көз мөлшер деген сөз бар. Көз мөлшермен құя саш, көз мөлшермен кесе саш, көз мөлшермен бере салш деген болмайды екен. Суға, 3 литр суға көз мөлшермен қосып жуындырып жатқан болатынмын. Жуындырдым, бәрі жақсы. Негізі басын қысқартып байлап қою керек еді. Үстін жалап, бұқа отравление болып 20 минут па 30 минуттың ішінде бұқа өліп кетті. Менде мүмкіндік болды адалынан бауыздап алуға. Бірақ ол жағдайдан бұрын мен хабарластып сұрадым. Бұны жаққаннан кейін бір 10 күн, бір аптаның көлемінде бұқаны союға болмайды екен. Өйткені бұқаның денесіне у тарайды екен, отравление болып қалуы мүмкін адамдар. Сондықтан біз адал кәсіппен айналысып жатқаннан кейін Аллах тағаланың бір сынағы болды ма? Былай қарасаңыздар, бұқада әрі берісімен 200 килограмм, былай қарасаңыздар кетті. Енді 180 бәлкім солай болып қалар енді. Бауыздаған жоқпын,
арам өлді, көршінің ите қызығын көріп жатыр. Сондықтан бұл өмірде дейді Аллах тағала адамдармен, Аллах тағала сендердің отбасыларыңмен және де сендердің малдарыңмен сынаймыз дейді. Сендерге берген отбасы, бала шағаларың да сендерге берген малдарың да сынақ ретінде берілген дейді. Сондықтан Алланың қалауымен осындай бір кішігірім сынақтан өттік. Алланың қалауымен ешқандай мұңайған жоқпыз, бірақ көңілімізде бір қаяу болды. Сондықтан соны жібердік. Былай қарасаңыздар, бұқамыз көз тартпай өліп кетті. Енді ағайындар, әр істің, басталған істің соңы болады, атқан таңның батар күні болады демекші. Бұқаларымызды домалақтай 566.666 теңгеден кетті. Бұл дегеніміз 15 бас бұқа 8,5 миллион теңге ақшаға кетті. Енді құрметті көрермендер, бұлай есептедім. Өтеді-ау деген бағасымен Шымкенттен қазақ бауырларымыз келіп алып кетті. 566.666 теңге шығарды. Бұқамыз 8,5 миллион теңгеге кетті. Мына бұқамызда сол ақшамен кетіп 9 миллион бірдеңе ақшаға кету керек еді, бірақ өкінішке орай дәл өтетін күнінен бір күн бұрын бұқамыздан айырылып қалдық. Тағы да айтып кетейін, біздің бала шағамызбен біздің малды берген малдар бұл Алланың берген сынағы. Сондықтан Аллах тағала сол сынақтан өтуімізді жазсын. Сол сынаққа сабыр келтіргенімізге Аллах тағала бізге еселеп сауаптар берсін, еселеп барлығын берсін. Сондықтан әр бастарыңызға түсіп жатқан істі сынақ ретінде қабылдап, Алладан сабыр тілеп, Алладан кешірім тілеп, истиғфар, кешірім сұрап тәубемізге келуіміз керекпіз. Бәлкім бір өмірде бір қателескен кезіміз болып, Аллах тағала осындай бір шығын шығу арқылы бізді Аллах тағала кешірген болар. Иншалла солай болуын нәсіп етсін. Құрметті көрермендер, сіздер білесіздер, айта кетейін, тағы да өздеріңіз қолдарыңызға калькулятор алып қызыққан адамдар болса есептесеңіздер болады. Менің ең қымбат алынған бұқам 340 мың, ең арзан алынған бұқам 150 мың теңге. 150 мың теңге. Мына жердегі тұрған қызыл бұқамыз аяқтан кетіп сойып тастаған болатын. Бұл 150 мың теңгеге алдым. Көк бұқаны 200 мың теңгеге алдым. Мына жердегі тұрған бұқаны 200 мың теңгеге алдым. Мына жерде қызыл бұқаны 220 мыңға алдым. Оның қасындағы ақбас айтқан болатын, судырып ұстап сойып тастадым деп, оны 200 мыңға алған болатын. Мына жердегі сементал мен қасындағы бұзау екеуін 180 мыңнан алған болатынмын. Оның қасындағы ақбас бір жасар мощный бұқамызды 220 мың теңгеден алған болатынмын. Оның қасындағы бұқаны 300 мың теңгеден алған болатынмын. Оның қасындағы қызыл тікмей семірмей жүрген бұқаны 230 мың теңгеден алған болатынмын. Одан кейін қара галштейн бұқаларды 200 мың теңгеден алған болатынмын. Енді есептеп отырсам, Алланың қалауымен алхамдулилля үстінен әжептәуір ақша көріппіз. Әжептәуір ақша көріппіз. Аллах тағала айтады, барға шүкір етіңдер, жоққа сабыр етіңдер дейді. Сондықтан басымыздағы болған осындай малдарға шүкір етіп, жетпей қалған жерлерінде жоққа сабыр етіп отырық. Алланың қалауымен қорадағы тұрған бұқамыз анау 2,5 жасар бұқаны 340 мыңға алған болатынмын. Одан кейін қасындағы тік мүйізді 300 мыңға, ар жағындағы екі қара бұқаны мен 200 мыңнан 400 мыңға алған болатынмын. Құрметті көрермендер, бұлардың кеткен шөбі, мен 57 рулон шөп алдым. 57 рулон шөп, әр қайсысы маған домалақтай 6000 теңгеден келген болатын. 6000 теңгеден келген болатын. Одан кейін 150 тюк алдым. Естеріңізде болса, мына тесіктердің барлығын жабуға және де тағы да шөп жетпей қалса керек болады дегенде, оларды мен шатаспасам 400 теңгеден алған болатынмын. Енді құрметті көрермендер, жем 15 тонна, негізі әр бұқаға 18 тоннадай жем кетті. Мен жемді енді шатаспасам 1 тоннасын 58 теңгеден алған болатынмын. Тартылған арпа барлығына 18 тоннадай арпа кетті. Бұқалардың доставкасына, бұқалардың келуіне ешқандай шығын шыққан жоқ. Өзімнің прицебіммен тасып, бір-біртіндеп екі-екіден байлаған болатынмын. Жемді тасыған кезде жемге КамАЗға 15 тонна арпа келген кезде 40 мың теңге ақша берген болатын доставкасына. Шөпке доставкасына берген жоқпын, өзіне солай келді. Тюктарға 150 мың теңгедей ақша кетті ғой деймін. Ал құрметті көрермендер, калькуляторларыңыз болса, қағаздарыңыз болса, есептеп алыңыздар.
менің есебім бойынша Алланың қалауымен минуста емеспіз, плюстамыз. Естеріңізде болса, үй алған болатынмын, осы үйді, осы қораны жаз бойы салған болатынбыз. Бұл қораға шығысымен алдында есептесем 400 мың, 500 мыңның шамасында ақша кетіпті. Енді құрметті көрермендер, тағы да айтып кететін жағдай, енді менің өзімнің қалтамнан шыққан ақша миллиондар кетті, үстінен миллиондар көрдік Алланың қалауымен. Бұқалар домалақтай бір басым 566.660 теңгеден кетті. Айтып отырмын, бұл жерде үлкен кіші демей барлығын бір ортақ бағасына келтіріп берген болатынмын. Негізі мен 650 мың теңге сұрадым домалақтай. Бірақ әр сауданың, әр саудада өз нақты бағасы болу керек. Сондықтан, әкеңнің күш. Тоқтар құсамаш. Енді құрметті көрермендер, мына әтешіңді ұрайын. Күш. Күшін әтеші өк кетті. Күш. Қораға кіріп тұрған малды бұйрық деп сойып алатындар бар, бірақ біз ондай харам істерден аулақпыз. Сондықтан бұныңа көршінің иті қуып жүр. Байқасаңыздар, кеп тұрған дүние ұстап алуға да болады. Ұстатпай жүр. Видео түсіп жатсын. Пауза басайын. Ал құрметті көрермендер, көршінің әтешін шығарып жібердік. Кетті. Әні кетіп баратыр. Шығарып жібердік. Иттер өлтіріп тастауы мүмкін, бірақ мен емес. Ал құрметті көрермендер, жаңа айта кеттім. Өздеріңіз есептеп аласыздар. Мына жердің бәрін дұрыстап, Алла қаласа, қайттан бұқалар әкелеміз ба деген ойдамын. Ана 9 миллион теңге қарызды білесіздер. Соның 5 миллионын ертең беретін болам. Амандық болса, әр жағында 4 миллионы қалады. Негізі шарт бойынша күзге дейін беріп тастауым керек болған. Алла қаласа, күзге дейін беріп тастаймын деген ойдамын. Иншалла, Алланың қалауымен. Сондықтан әр істе береке бар дейді. Адал істеген істің түбі бір береке болады демекші. Осындай бір берекелі істер болып жатыр. Ал құрметті көрермендер, мына қорамызға келейік. Бұл қорадағы тұрған бұқаларды да жібердік, барлығы кетті. Өзімізге осындай 3 жасар бұқа алдым, 3-ке келеді. Ақбас жатыспа бір нәрсе. Енді менің қорадағы тұрған бұқалардың барлығынан үлкен, барлығынан дәу иша. Ашушаң, кішкене мінезі жетеді. Байлау көрмеген дейді, хазайын айтуы бойынша. Бірақ Алланың қалауымен Аллах тағала жеңіл қып байлақ қойдық. Бұл бордаққа қойдық. Бұны иншалла мен өзім ойлап тұрмын. Сатылып кетсе сатылып кетеді. Сатылмаса бұл бұқаны мен 3 ай ұстайын ба деп тұрмын. Қазір еттей салмағы 220-230 килограмм шамасында көрсетіп тұр. Төс өлшемі бойынша. Бірақ одан да көп болуы мүмкін. Одан кейін мынандай бір жасарлар алдық. Мынаумен бірге ақбас маған келді бұл. Міне. Бұл да байланды. Сосын мынандай тағы да бұқа алдық. Бұл да бір жасар. Жем жеген мал. Бұларды да бордақыға қойып қойдық. Иншалла әр жақ қораны реттеп, астаулардың сваркалайтын жерін сваркалау керек. Содан кейін сол қораға ауысатын болады. Бұлар Алланың қалауымен июньге дейін тұратын болады ғой. Июнь айына дейін тұратын болады. Бұлар қарсы былтыр патсос болған бұзау. Осымен қатар бұзаулар менің қорамнан әрі берісімен 200 килограммнан шықты ғой. Енді бұларды да сондай салмаққа иншалла жеткізуіміз керек. Ағайындар, видеоны таратыңыздар, видеоны қолдаңыздар, комментария жазыңыздар. Әр қазағымыз бай болсын, адал істеп жатқан істеріміз берекелі болсын. Біздің бұқамызды бағасын бере кетіңіздер.
егерде бұл бұқа Шымкенттен көрермендер болса, Қарабұлақ базарында қанша бағаға өтер еді деген сұрақ. Айта кетсеңіздер, міне мойны, денесі қаншаға кетер еді? Комментарияға жазыңыздар. Және де құрметті көрермендер, білетін болсаңыздар, бұл бұқаның шыбығы сынған ғой деймін. Өйткені ана кісі сиырлармен шығарып жіберген кезде сиырларын қашыруға шығарған ғой. Сол кезде мен өзім күмәнданып тұрмын, бұл бұқаның шыбығы сынған, және бұл бұқа екінші рет мал қашыруға келмейтін сияқты деп өзім ойлап тұрмын. Әлде келе ме, кім біледі, соны қарап жіберсеңіздер, айта кетсеңіздер. Өйткені әрдайым осылай шығып тұрады. Енді ұяттығы жоқ деп ойлаймын. Комментарияға жаза кетіңіздер. Білетін ағайындар болса, шыбығы сынса осылай шығып тұра ма? Әні көрдіңіздер ме? Негізі ішке кіріп тұру керек. Ал ағайындар, қолдаңыздар, комментария жазыңыздар. Бұл бұқаның салмағын бордақыда ұстайтын болсақ, қанша салмақ берер еді деп ойлайсыздар? Жаза кетіңіздер. 3 айда қанша салмақ қосар еді? Қазірдің өзінде 200-ден асып салмақпен тұр. Одан кейін 3 айда қанша салмақ береді деген комментарияға жаза кетіңіздер. Сол ағайындар, бізде осындай жаңалық. Енді биылдыққа Алла нәсіп етсе, бұқа кіргіземіз ба, кіргізбейміз ба, бір Алла біледі. Қалтамыздағы ақшаға қараймыз. Иншалла кіргізіп қалуымыз да мүмкін. Сіздердің қолдауларыңызбен, сіздердің дұғаларыңызбен. Дұға жасап отырыңыздар. Енді көбісі айтады, неменеге видеоға түсіре бересің бұқаларыңды, арғы видеоға неге түсірдің, көз тиді, өлді. Ақиқатында көз тию деген бар. Шындығында көз тию деген бар. Бірақ менің көрермендерім сіздер үшін түсіріп жатырмын. Көз тиюден аулақ болайық. Жақсы комментария жазыңыздар, жақсы көзқараспен қараңыздар. Иншалла бәрі жақсы болсын баршамызда. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше күн жақсы болсын. Осы бұқаларды семіруін және көтерілуін бірге тамашалайтын боламыз.